пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деген екен: қала расулуллахи саллаллаху алейхи уассалам, инна мимма адрака ан-насу мин каламин нубуватил ула, иза лам тастахи фасна' ма шиит. Адамдарға алғашқы пайғамбарлықтан қалған нәрсе, немесе адамдар алғашқы пайғамбарлықтан қол жеткен нәрсе, мынандай бір сөз бар: ұялмайтын болсаң, қалағаныңды істе деген сөз бар. Хадисте рәуат еткен имам Бухари рахимахулла, алла тағала имам Бухариді рахымына бөлесін. Хадистің мәтінін түсінікті ма? Адамдарға алғашқы пайғамбарлықтан, яғни алғашқы пайғамбарлардың үмметтерінен, пайғамбарлардың айтқан уағыз насихатынан осы күнге дейін келіп жеткен нәрсе мына бір сөз: ұялмасаң, қалағаныңды істе. Бұл хадисті имам Бухари рахимахулла риуайт еткен. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алғашқы сөзін айтсақ, алғашқы пайғамбарлықтан адамдарға қалған сөз, яғни Мұхаммед пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға дейін Алла тағала басқа пайғамбарларды не қылған? Адамдарға жіберген. Солай ма? Біздің пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам ең соңғысы. Бір риуаятта қанша мың пайғамбар бар? 124 000 пайғамбар бар. Екінші бір риуаятта 224 000 пайғамбардың келгендігі айтылады. Ханафи мазхабының ғұламалары иманның қаншасын шарты? Пайғамбарларға иман келтіру? Иә, 6 шартының бірі. Сол пайғамбарларға иман келтірдім дегенде кейбір ғалымдарымыз айтқан, белгілі бір сан айтудың қажеті жоқ деген. 124 000 деп, 224 000 деп айтудың қажеті жоқ. Дәл санын айтып, ей Алла, сенің бүкіл жіберген пайғамбарлығыңа не қылдым? Иман келтірдім деп айтқан дұрыс деген. Демек 124 000 немесе 224 000 пайғамбар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан бұрын өткен. Бұл пайғамбарлардың белгілі бір нелері болған? Үмбеттер болған. Риуаят бойынша кейбір пайғамбарлардың несі болмайды? Үмбеті болмаған. Мысалы, соңына үмбет ерген үлкен пайғамбарлар олар Муса, Айса, одан кейін Нух секілді Құран кәрімде Ибрахим, Исмаил, Исхақ, бұлар үлкен пайғамбарлар болып не қылады? Есептеледі. Құран кәрімде аталған саны 25. Құранда аталғандардың Алла бір аятын айтады: біз саған кейбіреуінің атын айттық, кейбіреуін не қылған жоқпыз? Айтқан жоқпыз. Басқа бір аятында Алла тағала айтады: сенен бұрында пайғамбарлар жүрді, сен солардың соңынан ер дейді. Солардың салған жолымен не қыл? Сен де жүр дейді. Жалпы білесіздер, пайғамбарлар ақида жүйесі не қылмаған? Өзгермеген. Сол үшін Алла Құран кәрімде айтады: Алланың құзырында қабыл болатын дін ислам діні. Ислам діні деген сөз сонау Адам алейхиссаламнан бастап пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға дейін келген пайғамбарлардың барлығы не ұстанған? Ислам ақидасында болған. Сол үшін олар не деп айтып жатыр? Алланың құзырында қабыл болатын дін мұсылманшылық деп айтып жатыр. Сол үшін. Ал шариғат не қылып отырған? Өзгеріп отырған. Алланың бір екендігі, жәннет пен тозақтың хақ екендігі сияқты жалпы нәрселер бүкіл дінде не? Бірдей болып келген. Өзгеріске ұшырағанға дейін. Енді сондай, мынандай риуаят бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам басқаша келген бір риуаят бар. Ол риуаятта былай деп айтқан: бұрынғы пайғамбарлықтан тек осы нәрсе ғана келіп жетті деген. Яғни бұрынғы пайғамбарлардан тек осы ғана сөз ғана келіп жеткен. Қайсы сөз? Ұялмасаң, қалағаныңды деген сөз. Демек, Құранда Алла яхудилерге намазды парыз еткендігін айтады, иә? Оразаны парыз еткендігін, зекетті парыз еткендіктерін айтады. Христиандарға да сол нәрселерді парыз еткен. Өзгерістерге ұшыраған шығар, бірақ аты бар. Намаз деген не деген? Ораза деген аттары бар. Дәл сол секілді ұят та келген. Яғни ұят та бұрынғы пайғамбарлар өзінің үмметіне айтқан уағыз насихаттың несіне кірген? Шеңберіне, ішіне кірген нәрсе. Яғни ұят деген нәрсе сонау Адам алейхиссаламнан бері бар нәрсе. Яғни оған уағыздалған, ұяттың жақсы нәрсе екендігі не қылған? Айырылған нәрселер. Демек келістік қой, тек қана біздің үмметке ғана лайық қатысты нәрсе емес. Бұл бұрынғы пайғамбарлықтан бүкіл үмметтен келе жатқан нәрсе, ұят деген нәрсе.